Академик Әлкей Марғұлан атындағы ауыл Көктөбе тауының етегінде Қарағандыға баратын тас жолдың бойында орналасқан. Ол арасты аумақта пайдалы қазбалар, нақтырақ айтсақ, мыс өндіріледі. Десе де халықтың басты тіршілік көзі мал және өсімдік шаруашылығы. Тағы біразы бюджеттік мекемелерде еңбек етеді. Әлкей Марғұлан ауылында 503 адам бар. Бүгінгі күнге оның ішінде 50-і пенсионер. Мектебімізде бізде 1-11 сыныптың оқушыларының саны 88 оқушы, дайындық сыныбында 6, мини-центрда 13 бала бар, 27 бала оның ішінде мемлекет тарапынан тегін тамақпен қамтылған, қалғанының барлығы, барлық балалар бізде спонсорлардың көмегімен тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Оған бізге ТУО Фанатертай Икеймайник басшылығы көмектесіп отыр. Ай сайын біздің мектепке қажетті қаражатты бөлінуде. Сондықтан біз қазір 100% мектебімізді тегін тамақпен қамтамасыз етіп отырмыз. Жалғыз басты тұратын бізде 6 қариямыз бар. Олар ылғи да бізде назарда. Екеуі оның ішінде әлеуметтік қызметкердің көмегі тағайындалған екі жаңағы зейнеткерімізге, қалғандары бақылауда. 6 көпбалалы семья бар, 13 мүгедек кісі бар, мүгедек үлкен және жас адамдар бар. Әкімнің айтуынша ауылдағы білім мекемесі қысқа дайын, оған деп қатты отында жеткізілген. Биыл марғұландық диқандар жалпы 2400 гектар алқапқа астық дақылдарын ексе, оның 1745 гектарын бидай, 350 гектарына сұлы, 300 гектарына бір жылдық және көп жылдық шөптер егілген. Әрине, бүгінде егін орағымен шөп шабу науқаны аяқталған. Шөпшілер даладағы шөпті тасып алуға бар күштерін салуда. Сонымен бірге жақын арада Богатырь кенішінен 185 тонна көмір келеді деп күтілуде. Ол болса ауылдықтардың әлеуметтік әлжуаз тобына жататындарына таратылмақ. Жалпы бізде 3500 ірі қара мал бар, 700-дей жылқы бар, және 2000-дей ұсақ малымыз бар. Неше шаруа қожалығы бар? Жоқ, ол төртеуі бізде жаңағы егін шаруашылықпен айналысатындар. Барлығы бізде 20 шаруа қожалығы бар. Бізде биыл міне екі жеке кәсіпкеріміз ауыл шаруашылық қолдау қорынан жеңілдетілген несие алды. Жалпы сомасы 5,3 миллион теңгені алды екі кәсіпкеріміз жаңадан. Біреуі жаңадан ашылған, екіншісі өзінің бұрынғы ашылған жұмысын шамдандыруға несие алды. Індетке қарсы екпе салу бұл ауылда да жүруде. Елді мекенде 287 адам вакциналаудан өтулері керек болса, олардың 270-і екпе салдыртқан екен. Ал әкім аппараты мен мектеп ұжымы толығымен бұл науқанға қатысқан. Айта кетуіміз керек, екпе салу үшін Шідертіден көшпелі медициналық бригада тұрақты түрде келіп тұрады. Приглашаем Шідертіден мобильді топ келіп тұрады. Оның құрамында терапевт дәрігер мен екпе салатын медбике болады. Мен олар келетін күні екпе алам деуші адамдарды дайындап қоямын. Мобильді топ келгесін дәрігер оларды қарап шығып, егер еш медициналық қарсылық болмаса, вакцина салдыруға рұқсат береді. Біздің ауылда екпе салуы тиіс 287 адам болса, бүгінде олардың 275-і вакцинациялаудан өтті. 18 жасқа дейін 159 бала бар. 6 әйел шықты. 10 жасына бала емізеді. Медициналық көрсетілімдеріне қатысты екпені мүлде салдыртуға болмайтын 5 адам бар. Ал 30 адам вакцинациялаудан уақытша босатылды. Тағы 6-ауы індетке шалдығып жазылды. Бүгінде екпе алуы тиіс адамдардың 96% егілді. Бүгінде медициналық пункт ауылдық әкімдікпен бір ғимаратта жұмыс істеуде. Дегенмен келер жылы ауылдағы денсаулық мекемесіне жеке ғимарат салынады деп күтілуде. Облыстық құрылыс басқармасы құрылыстың жобалық есептік құжаттарын дайындап жатқан көрінеді. Және қаражат та облыстық бюджеттен бөлінеді деп жоспарланған.